Сәлем, Тарих дайын сабақтар каналына қош келдің. Тарих пәнінің мұғалімі Емегенім Әлия Түйбайына. Каналға тіркелі, видеоларды достарыңызбен бөлісіңіздер. Сәлеметсіз ме оқушылар, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркелі, видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. Бүгін мен сіздерге 10-ші сыныптың Қазақстан тарих пәніне арналған жиынтық бағалау тапсырмасымен талдайтын боламыз. Мәдениеттің дамы бөлім бойынша жиынтық бағалау бөлім. Қазақ халқының әдеби және музыкалық мұрасы кеңестік кезеңдегі мәдениет саласындағы жетістіктер мен қайшылықтар. Мәдениеттің қазіргі кездегі дамуы. Оқу мақсатына тоқталатын болсақ, қазақ халқының мәдени мұрасындағы ауыз әдебиеттің маңызын анықтау. Кеңестік дәуірде Қазақстан мәдениет саласындағы жаңа бағыттарды және жанрларды анықтау. Ұлттық мәдениет туралы білімді қорытындылау. Бағалау критерийі мәдени мұрадағы халық ауыз әдебиетіндегі алатын орын атап көрсетесіздер. Кеңес үкіметі кезіндегі мәдениет саласындағы жаңалықтарды ажыратасыздар. Ұлттық мәдениетке қатысты қорытынды жасайтын боласыздар. Ойлау дағдыларының деңгейі қолдану орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырма тоқтатын болсақ, халық ауыз әдебиеті шығармаларының атын атап, тарих ғылымы үшін маңызды дәлел келтіріңіздер. Қашықтық дастан, қазақ ертегілері, батырлар жыры, яғни шығарма атауы, Қыз Жібек, Қозы Көрпеш, Баян Сұлуы. Тарих ғылымында маңызды дәлелі, бұл дастан арқылы біз сол замандағы адамдар туралы көп мәліметтер ала аламыз. Мысалы, сол замандағы салт дәстүр, әдет құрып, шаруашылығы тағы да басқа құнды мәліметтер. Қазақ ертегілері бұл ер төстік, жақсылық пен жамандық жылбасы. Ертегінің қалыптасуының алғашқы кезеңдеріне ел оны қиялы деп ойламаған, онда баяндалатын оқиғаға сенген. Біз ертегілерде айтылатын мәліметтерге қарап, сол замандағы адамдардың қиялы ойын қандай болды, соны біле аламыз. Батырлар жырында ер тарғының Қамбар батыр, Алпамыс, Қобланды батыр, Едіге батыр, яғни белгілі бір батырға байланысты туған жырлар. Ол жырларда сол замандағы белгілі бір хандық туралы мәлімет аламыз. Мысалға келтіретін болсақ, жоғарыда көрсетілген жырларда Алтын Орда мен Дешті Қыпшақ халқының тарихын бейнелейді. Бұл бізде бірінші тапсырма бойынша. Екінші тапсырмамыз – кеңестік дәуірдегі мәдениет саласында болған өзгерістерді сипаттаңыздар. Яғни әдебиет саласына тоқталатын болсақ, 1920-1930 жылдары Жүсіпбек Аймауовтың, Сұлтанмахмұт Торайғыровтың, Мағжан Жұмабаевтың, Ахмет Байтұрсыновтың, Ілияс Жансүгіровтің, Шәкәрім Құдайбердиевтің, Сәкен Сейфуллин, Бейбіт Майлин шығармалары кеңінен танылды. Әдеби қозғалыста Мұхтар Әуезовтің, Сәбит Мұхановтың, Ғабит Мүсіреповтің, Жарковтың, Омаровтың есімдері байыта түсті. Бұл бізде әдебиет саласы бойынша. Келесі музыка саласына тоқтайық. 19-шы ғасырдың соңы, 20-шы ғасырдың басы халықтың әнші, композиторларының жаңа туындылары пайда бола бастады. Ондағы негізгі тақырып, үстемтаптың зорлық зомбылы, теңдік іздеген шаруалардың арман тілегі өзек болды. Қазан төңкерісінен кейін ұлттық музыка мәдениеті қайта туып өркендеді. Ол даму жолында халықтың бай ұлттық музыка шығармашылығымен қатар орыс және шетел классиктері дәстүрін кеңінен пайдаланды. Бұл бізде музыка саласы бойынша. Бейнелеу өнеріне тоқталайық. 1928 жылы Қазақ акциясы, Ағарту колхозы, Қазақстан, Сібір және Урал суретшілерінің жылжымалы көрмесін ұйымдастырады. 1932 жылы жарық көрген әдеби көркем ұйымдары қайта құру туралы қаулыға сәйкес республикада 1930 жылы суретшілер одағы құрылды. 1934 жылы 8 мамыр күні Мәскеудегі Шығыс мәдениет мұражайында кеңестік Қазақстан өнері көрмесі ашылды. Бейнелі өнері бойынша. Келесі кинематография саласы бойынша. Кино өнері 1930 жылдан бастау алды. Кино Шыңғыс кино трестінің Алматы бөлімшесі болды. Ол Қазақ таласында бір қатар деректі және дыбыссыз көркем фильмдер түсірді. 1934 жылы хроникалы фильмдер студиясы ұйымдастырылды. 1938 жылы Ленфильм бірінші дыбыстау фильм «Амангелді» картинасын жаса шығарды. Бұл бізде екінші тапсырма бойынша. Келесі соңғы үшінші тапсырмаға тоқталайық. Ұлттық жаңғыру кезінде Қазақстанның мәдени саласының дамуы жоғары деңгейі пікірмен қаншалықты келесіз. Өз көзқарасыңызды үш дәлел келтіріп отырып, қорытынды жазыңыз.
Ұлттық жаңғыру кезінде Қазақстанның мәдени саласының дамуы жоғары деңгейде деген пікірмен келісемін. Себебі Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алған сәттен бастап мынандай міндеттерді белгіледі. Мемлекеттер халықтарының мәдени мұрасын сақтау және көбейту. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі кезеңде қазақстандық мәдени және өнер қайраткерлері әлемдік мәдениетті танудағы өздерін көрсетуге мүмкіндік алды. Бұл аспектілер қызмет пен жеке шығармашылыққа, шығармашылық тұлғаларға әсер етті. Осы кезеңде қазақстандық өкілдер өз туындыларын көрсете отырып, шетелге шығуға мүмкіндігі ие болды. Мысалы, Израильде Нукерифтің кескіндеме көрмесі ұйымдастырылды, және сонымен бірге израильдік мүсінші Казарнев көрмесін ұйымдастырады. Бірқатар қазақстандық мәдениет қайраткері еуропалық шығармашылықты ұлттық дәстүрмен біріктіруге тырысты. Мысалға, қарағандық бал бедмейстер Төребеков тәжірибе ретінде Ирланд таласы мен қазақ ұлттық би негізінде би театрын құрды. Қазақстан Республикасының өнер саласында білім беретін бірнеше оқу орны жұмыс істеді. Алматыда театр, кино, бейнелеу өнері, тележурналистика бағытындағы өнер академиясы неғұрлым кешенді мекеме болып табылды. Қазақ мемлекеттік құрылыс және де сәулет академиясының жанында дизайн факультеті жұмыс істеді. Астанада географиялық училище, екі көрме сурет колледжі жұмыс істейді. Осындай колледж Шымкент қаласында да бар. Жалпы біздің жиынтық тапсырмамыз бойынша осы үш тапсырма берілген. Алдағы уақытта жиынтық 90-тық тапсырмалар болады. Сіздерге пайдаларыңызға жараса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісіңіздер.